Армысыздар, Алматы арнасының эфирінде күндізгі жаңалықтар. Студияда Сая Меңдеке және әріптесім Жанна Шакуова. Хабарымыздан көретіндеріңіз. Абай даңғылын ұзарту жұмыстары 70%-ға аяқталды. Қала әкімі Бақытжан Сағынтаев жыл соңына дейін көлік қозғалысын ашуды тапсырды. Өткен тәулікте елде 7769 адам коронавирус індетін жұқтырды. Түркістаннан өзге өңірлердің бәрі қызыл аймақта. Алматыда 200 шақырымнан аса электр желісі қайта жөнделіп, қаланың меншігіне өтеді. Жұмыстар қай аудандарда жүргізілмек? Сәлден соң. Алматыда басты көшелердің бірі Абай даңғылын ұзарту жұмыстары 7%-ға аяқталды. 70%-ға аяқталды. Осы ретте қала әкімі Бақытжан Сағынтаев ағымдағы жылдың соңына дейін көлік қозғалысын ашуды тапсырды. Сондай-ақ жұмыс сапары кезінде мегаполис басшысы Наурызбай ауданындағы метро бекеттерімен Алатау көшесін үңгілеудің құрылыс барысын тексерді. Одан бөлек жергілікті халықпен жүздесіп, салынып жатқан инженерлік желілердің қарқынына баға берді. Толығырақ аяулым көлжігіт тарқатады. Бүгінде қаланың шеткі аймақтарын орталықпен қосу мақсатында жерасты құрылыс жұмыстары қарқынды жүзеге асып жатыр. Соның ішінде Сарыарқа мен Достық метро станциялары 80%-ға дайын. Жұмыс сапары кезінде Бақытжан Сағынтаев алдымен осы бекеттерді аралады. Құрылыс компаниясы әрлеу мен құрал жабдықтардың жеткізілуі бойынша баяндама жасап, шаһар басшысын құрылыс қарқынымен таныстырды. Өз кезегінде қала әкімі жұмысшыларды тарту мәселесіне басымдық беріп, шаруаның тиісті мерзімде аяқталуын тапсырды. На сегодняшний день по станции Сарыарқа. Бүгінгі таңда Сарыарқа станциясында архитектуралық безендіру жұмыстары жүріп жатыр. Пойыз жолына рельстер төселіп, басқару жүйесін автоматтандыру бойынша да бірқатар шаруалар атқарылуда. Сондай-ақ Достық бекеті де безендіріліп жатыр. Онда алюминий кассеталарын салу бойынша жұмыстар басталды. Жыл соңына дейін екі станцияда қолданысқа беріледі. Одан бөлек қазір шаһарда ұзындығы 2,5 шақырым болатын Қалқаман метро бекетінің де құрылысы қолға алынған. Қазір онда Қазаншұңқыр дайындалып, үшінші іске қосу кешенін үңгілеуді бастауға дайындық жүргізіліп жатыр. Бұл Достық метросымен жалғасып жатқан Қалқаман станциясы. Бекет Яссауи көшесінен бастау алып, Әшімов көшесі арқылы Қалқамандағы Байзақ Батыр көшесіне келіп тіреледі. Мұнда шаруа 2020 жылы басталған. Барлығы 60-қа жуық жұмысшы жұмылдырылған. Станцияда қазір қазу жұмыстары жүзеге асып жатыр. Ал тереңдігі 18 метрге жетеді. Сондай-ақ Бақытжан Сағынтаев Алматыдағы басты көшелердің бірі Абай даңғылының ұзарту жұмыстарымен де танысты. Бұл көшенің ашылуы наурызбайлықтардың көптен күткен арманы еді. Бұған дейін жол құрылыс жұмыстарына байланысты толық жабық болған. Шаруаның жоспарлы түрде жүзеге асуына сол аймақта орналасқан жер телімдерін сатып алу мәселесі кедергі келтірген еді. Ал осыдан тура бір жыл бұрынғы кейпі осындай болған. Бүгінде мәселе шешімін тауып, қазір даңғыл 70%-ға дайын тұр. Бұл мегаполистегі маңызды магистральдің қарқынды салынып жатқанына дәлел. Осы ретте қала әкімі ағымдағы жылдың соңына дейін даңғылда көлік қозғалысын ашуды тапсырып отыр. Жаңарған Абай даңғылы Райымбек даңғылымен түйісіп, Алатау көшесіне шығады. Қазір бұл көшеде асфальттың жоғарғы қабатын төсеу, жаяу жүргіншілер мен велосипед жолдарына жарық жүйесін орнату, абаттандыру жұмыстары жүруде. Нысан шамамен 80%-ға дайын, ал шаруа толық осы күзде аяқталады деп жоспарланып отыр. Қазіргі Сабденов көшесінің несін азайтады ғой. Жалпы қалан сыртынан келетіндердің көбісі Райымбектің кептелісінен қашып жоғарға шығады. Жоғарыдан енді осы жоғарының кептелісін азайту мақсаты. Одан бөлек қала әкімі Шұғыл Ашағын ауданындағы Алма Сити тұрғын үй кешенінің құрылыс барысын тексерді. Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы аясында мұнда 3788 пәтерлі 128 үй салынбақ. Алдағы уақытта бұл баспаналар халықтың әлеуметтік осал топтары мен көп балалы аналарға берілетін болады. Бұдан бөлек жұмыс істейтін жастарға да пәтерлер жалға және жеңілдетілген несиеге ұсынылады. Осы ретте Бақытжан Сағынтаев құрылыс компаниясына салынып жатқан үйлердің сапалы әрі қасбеттерінің заманауи талапқа сай болуын тапсырды. Сонымен қатар Наурызбай ауданында Яссауи мен Әшімов көшелерінің ортасындағы Қонаев көшесінде жолды жаңарту құрылысы қолға алынған. Қайта құру аяқталған соң тар көше кеңейіп, жаяу жүргіншілер мен велосипед жолдары салынған төрт жолақты заманауи жол болмақ. Ашылуы биыл күзге жоспарланған бұл нысан Жандосов көшесі арқылы қаладан шығуға мүмкіндік береді. Базар болған соң бұл жерде пробка жиі болатын, сол үшін жасалынып жатыр. Жоспар бойынша осы жылдың ноябрь айында өткіземіз.
Бүгінде жоғары қарқынмен дамып келе жатқан Наурызбай ауданында тұрғындар ауызсу және кәр жүйелерімен де қамтамасыз етілуде. Осы ретте қала басшысы Таусамалы, Ақжар, Құрамыстағы инженерлік желілердің құрылысына баға берді. Мәселен, қазір Таусамалы шағын ауданында 5 көшеде бұл жұмыстар толық аяқталды. Септик шақырып, септикті выкачивать етіп, әр ай сайын, әр екі айда біз көлік жалдап тартып алады. Бұрын бізде канализация болмаған, және орталық су жүйесі болмаған. Енді осы жылдан бастап бізде орталық канализация және су жүйесі бастап жасап жатыр. Барлық тұрғындарға өте ыңғайлы. Міне труба ауыстырып жатыр қазір. Енді канализация жүргіземіз деп жатыр. Көптен көп рахмет. Жақсы нәрсе ғой негізінде. Көп рахмет. Осы тірліктер алға жүре берсін. Тастыбұлақ шағын ауданында да жолдар қайта қалпына келтірілуде. Мұндағы жұмысты қарап шыққан қала әкімі жергілікті халықпен жүздесті. Өз кезегінде тұрғындар мәселенің осылай дер кезінде шешілгеніне ризашылықтарын білдірді. Осылай бүгінде Ақжар, Шұғыла, Тастыбұлақ, Таужолы, Жайлау, Қарғалы, Құрамыс шағын аудандарында жұмыс қарқынды жүзеге асуда. Қазір бұл аймақтарда 122 шақырым су құбыры мен 85 шақырым кәр желілері салынып жатыр. Одан бөлек бюджетке қатысу жобасы аясында Құрамыста балаларға арналған ойын алаңы да салынуда. Қолданысқа берілген бұл нысанмен танысқан қала басшысы Ақжар шағын ауданындағы Жандосов көшесінің бойында орналасқан жаяу жүргіншілер жолының құрылысына да баға берді. Жергілікті халық ауданның осылай көркейіп жатқанына дән риза. Мынандай ойын алаңы жоқ еді. Міне көрдіңіз бе, құрылыспенен бірге көшенің жөнделуіменен міне балалардың ойын алаңы жасалды. Соған керемет риза болдым міне. Кеше келіп өзім қарадым. Балалар әжелерімен келіп бол ойнап рахаттанып жатыр. Сонымен қатар Бақытжан Сағынтаев Қарғалы су станциясының құрылыс барысын бақылады. Мердігер мекеме нысанды жыл соңына дейін тапсыруды көздеп отыр. Қазір мұнда қажетті жабдықтар толық сатып алынған. Жұмыс аяқталып, сүзу станциясының құрылысы біткен соң ауданның 70 мың тұрғыны таза ауыз сумен қамтамасыз етілетін болады. Аяулым Көлжігіт, Медет Саматұлы, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы. Алматыда 200 шақырымнан аса электр желісі қайта жөнделіп қаланың меншігіне өтеді. Бұл туралы Алматы 2021 инженерлік инфрақұрылымды дамыту атты онлайн таныстырылымда шаһар басшысы Бақытжан Сағынтаев мәлімдеді. Жұмыстардың басым бөлігі мегаполиске кейіннен қосылған шағын аудандарда жүргізіледі. Сондай-ақ қалада салынып жатқан 4 бірдей подстанцияның арқасында электр қуаты мәселесі түбегейлі шешілмек. Қазір Алматыда 4 қосалқы станцияның құрылысы жүріп жатыр. Түрксіб ауданында Тұзды бастау станциясы, Жетісуда Кирпичная және Бостандық ауданында тағы 2-і салынуда. Олардың бірі 100 мегаваттық Алмагүл энергетикалық нысаны келесі жылы іске қосылады. На данный момент сейчас ведутся. Қазіргі уақытта осы қосалқы станцияны қуаттайтын 100 мегаватт кабель желілерін төсеу жұмыстары жүргізілуде. Кабель желісінің ұзындығы шамамен 5 шақырым. Құрылыс жұмыстарын және кабель желісін төсеуді келесі жылы аяқтауда жоспарланған. Алмагүл қосалқы станциясы сол маңдағы шағын аудандардың салынып жатқан тұрғын үй кешендері мен спорт және білім беру мектептерін қамтиды. Яғни 200 мыңнан астам тұрғын үздіксіз электр қуатымен қамтамасыз етіледі. Кешкісін болады. Тоқтың несін жетпегеніне байланысты. Төңіректің бәрі строитка жүріп жатыр. Соған да байланысты жетпейді. Енді бұны жылдамырақ бітірсе мына подстанцияны халыққа жақсы болар еді. Тоқ жеткілікті болып. Сонымен қатар Алматыда иесіз желілер мәселесі кезең-кезеңмен шешілуде. Өткен жылы осында желінің 300 мыңнан астам шақырымы қала балансына берілді. Бұл жүйелі түрде қабылданған шаралар электр қуатын ешқандай кедергісіз беруге және апатты жағдайлардың алдын алуға мүмкіндік берді. Тұрғындар әйтеуір өздерінің күштерімен арасында мамандары бар, соларды қосып жөндеп алып жатады. Сол кездескен кезде айтады, мұны көшемізде бар, бірақ осындай қиын жағдай мемлекеттің тарапына алынса екен деген. Осы ұсыныстардың бәрін қабылдап алып жатырмыз. Ешкімге ешқандай отказ беріп жатқанымыз жоқ. Алып шыққан бәрін қабылдап алып жатырмыз. Жоғарыда айтып өттім. Былтырғы жылдың өзінде біз миллиард теңгеге Алатау жарық компаниясына осындай желілерді өткіздік. Алматыдағы электр желілерінің жалпы ұзындығы 8 мың шақырымнан асады. Бүгінде шамамен 65%-ның 9-ы шыққан. Ал қала басшысының сөзінше, бұл жүйе толық модернизациялаудан өтеді. Нәтижесінде жыл соңына дейін 270 шақырым аумақ толық электр жүйесімен қамтылмақ. Сымбат Ноғай, Айдана Нұраш, Ғани Қалуф, Алматы телеарнасы.
Коронавирусқа қатысты статистика. Елімізде пандемия басталғалы ауруға шалдыққандар саны 618 мыңнан асты. Оның 6531-і індеттен көз жұмды. Өткен тәулікте тағы 7769 жағдай анықталды. Бір тәулікте 155 адам бақилық болды. Ал 107807 қазақстандық коронавирус инфекциясынан ем қабылдап жатыр. 1884 науқастың жағдайы ауыр. Ел өңірлеріндегі эпидемиологиялық ахуалды бағалау матрицасына сәйкес Түркістаннан өзге өңірлер қызыл аймақта тұр. Алматыда вакцина алғандар саны 750 мыңға жуықтады. Бұл қала халқының жалпы 40%. Еске салайық, қазір базарлар мен сауда орындарында және емханаларда 167 вакциналау пункті жұмыс істеп тұр. Одан бөлек 234 көшпелі вакцинация бригадасы ұйымдастырылған. 1038 медицина қызметкері ауысымен пациенттерге қызмет көрсетеді. Қала имамдары да тұрғындарды жаппай иммундау жұмысына белсене қатысуға шақырады. Себебі шариғатта екпе алуға қатысты ешқандай шектеу қоймайды, дейді теолог маман. Адам денсаулығына оң әсерін тигізсе, вакцинаның маңызы зор, деп түсіндірді. Ақпаратты қорытып үлгере алмай жатыр қазір. Сондықтан да әрқайсында әртүрлі ақпарат болғаннан кейін әртүрлі пікірде болуы да әбден мүмкін. Күшейтілген емес, әлсіретілген вирус болатын болса, сіздің организмыңыз сомен күресіп, үйреніп, дағдыланып, ертең сол ауру келгенге сомен күресе алатын деңгейге алып баратын болса, онда пайғамбарымыз салауасы, мен үлкен зиянды емес, кіші зиянды таңдар едім, егер екі зиян бір дей маған келіп тұрса деген екен. Еркін күрес шебері Дәулет Ниязбеков жартылай финалға шыға алмады. 67 келіде өнер көрсеткен отандасымыз алғашқы айналымда кубалық спортшыны ұтса, келесі кезеңде үш дүркін әлем чемпионы әзірбайжандық Нәжи Алиевке есе жіберді. 97 келі салмақта сынға түскен Әлшер Ерғали да қарсыласына жол беріп, жарыста аяқтады. Айта кетейік, бүгін жергілікті уақытпен сағат 16:30-да еркін күрестен Данияр Қайсанов кіші финалда Өзбекстан өкілмен кездесіп, қола медальге таласады. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Кешкі сағат 19:00-де қорытынды жаңалықтарымызды жіберіп алмаңыздар.